Шымкент қаласында бұқаралық спорттың дамуына кәсіпкерлер үлес қосып жатыр. Игі іс қала әкімінің 100 заманауи спорт нысаны әлеуметтік жобасы аясында жүзеге асады. Бастаманы қолдаған жергілікті кәсіпкер Серік Төлбасовтың қоры 100 миллион теңгеден астам қаржы аударды. Демеушінің ақшасына заманауи спорт алаңдары салынады. Су жаңа, көп функционалды екі спорт алаңы халық тығыз қоныстанған Әл-Фараби ауданында орналасқан. Қала әкімінің тапсырмасымен биыл халықтың 31%-ын спортқа баулып, 40 мың адамға бұқаралық спортты қол жетімдету көзделген. 115-тің 14-ін енді 200 миллион теңгеге демеушілердің есебінен, қалған 101-іне біз қазір бюджеттік өтінім дайындап жатырмыз. Жалпы мынау біздің 115 жаңағы алаңшаның бір 80-нен асасы ауылдық мекендерде болады. Жаңа спорттық нысандарда екі қазақстандық компания салды. Мұнда воркаут және волейбол, баскетбол мен шағын футбол ойнауға арналған алаңдар бар. Әткеншек пен балалар ойын алаңы да қарастырылған. Кез келген ауа райына ыңғайлы болу үшін қорғаныш қоршаулары жасалып, заманауи еден жабыны түзілген. Сіздерге көп-көп рахмет осындай футбольный алаң және де площадка соққаныңызға. Күнде осы жерге ойнайтын боламыз, сынығамыз, балдармен тренировка жасаймыз өзіміз. Жұртқа тиімді жобаны алғашқылардың бірі болып қолдаған Серік Төлбасовтың жеке қоры бұдан өзге 5 алаңын салып бермек. Қазір құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Білім мен спортты сергеткен дарындыларды қолдау ісі алдағы уақытта да жалғасатынын айтады. Нам очень понравилось. Қала әкімінің ұсынысы бізге қатты ұнады. Сондықтан біз бірден қолдау көрсетуді ұйғардық. Көпшілігіміз осындай істе бас біріктіруіміз керек деп ойлаймын. Себебі Қазақстанның болашағы салауатты өмір салтына, сапалы білім мен мәдениетке байланысты. Шымкент қаласы аумағында 231 аулашілік спорт алаңы бар. Биыл олардың қатары тағы 100-ден астам нысанмен толығады. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Хабар 24, Шымкенттен.